Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзалармен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны. Әбілқайыр хан даңғылы 44, корпус 1. Телефоны 24-84-84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290. Телефоны 51-35-00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Саяхат жағажайында қайғылы жағдай. 21 жастағы жігіт суға кетіп қалды. Елорданың 20 жылдығына орай 20 нәрестенің туу туралы куәліктері салтанатпен табысталды. Ата-аналарды қала басы Ілияс Испанов құттықтады. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің қорытынды жаңалықтары. Студияда Гүлбаш Нақатова. Ақтөбе су қоймасындағы саяхат жеке жағажайында ер адам суға кетті. Қайғылы оқиға кеше түстен кейін сағат 4-тер шамасында болған. Жедел құтқару жасағы кезекші диспетчер қызметінің жетекшісі Оксана Кичигинаның хабарлауынша, жағажайда 21 жастағы екі жігіт демалып жүрген. Кенет біреуінің құтқарыңдар деген дауысы естіліп, кезекші құтқарушылар жеткенше ол суға батып кеткен. Жағажай қызметкерлері жігіттің денесін бірден таба алмаған, сулай болған дейді Оксана Кичигина. Ер адамның ішімдік ішпеген анықталды. Бұл дерек облыстық прокуратураға жолданды. Жыл басынан бері Ақтөбеде 4 адам ажалын судан тапқан. Ақтөбеде 7-20-25 тұрғын үй бағдарламасы басталды. Ипотека қаладағы екінші деңгейлі 7 банк арқылы беріледі. Қазір Центр кредит банкінде алғашқы 2 өтініш қарастырылып жатыр. Бұл туралы бүгін Ұлттық банкте өткен брифингте мәлім болды. В этой программе может участвовать любой житель нашей страны. Жаңа бағдарламаға басында үйі және ипотекалық қарызы жоқ кезгелген тұрғын қатысалады. Тек оның тұрақты табысы болуы керек. Ипотека 7%-бен 25 жылға беріледі. Алғашқы 20% жарнасын төлеу керек. Қарыз алушы банкке табысын растайтын құжатты, ипотекалық жылжымайтын мүлік қарызының жоқтығын дәлелдейтін анықтаманы, сатып алатын үйдің құжатын және үй құнын анықтайтын тәуелсіз бағалаушының бағалау есебін, сондай-ақ банк талап етсе, өзге құжаттарды тапсырады. Ақтөбеліктер бұл бағдарлама мен құны 15 миллион теңгеден аспайтын үйді сатып алады. Еңбекте озат 10 кеншіге 10 көлік. Құрымтаулықтар Дөңтау кен байыту комбинатының 80 жылдығын дүркіретіп тойлады. Шахтаның 5 жұмысшысына пәтер сертификаты, 10 қызметкерге автокөлік кілті, кәсіпорын үздіктеріне сыйақы табысталды. Тосын сый мұнымен біткен жоқ. Мерекелік кеште Қазақстанның эстрада жұлдызы Қайрат Нұртас пен Ресейдің Серебро тобы концерт қойды. Еуразиялық топ құрамына кіретін Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамының филиалы Дөңтау кен байыту комбинатына 80 жыл. Хромтау қаласының 90% еңбек ететін кәсіпорынның мерекесіне облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен ERG менеджерлік кеңесінің төрағасы Александр Машкевич арнайы келген. Қонақтар комбинат қызметкерлеріне арнап салынған 120 пәтерлі жаңа үйге барды. Бұл еуразиялық топтың қаржысына салынған 9-шы үй. Александр Машкевич 5 жас маманға пәтердің сертификатын табыс етті. Сейдашев Азамат Жидебайұлы, Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдығы шахтасы басшысының орынбасары. Мереке кеншілер гүлзарында жалғасты. Мұнда дөң комбинаты қызметкерлерінің балалары салған суреттер көрмесі ұйымдастырылған. ERG менеджерлер кеңесінің төрағасы Александр Машкевич ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 8 балаға тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі есепшотқа салу үшін 1,5 миллион теңгенің сертификатын сыйлады. 6 және одан көп баласы бар кеншілердің 6 отбасына ноутбуктар тарту етілді. Бас мейрам кенші стадионда өтті. Қазхром компаниясы әкімдікпен жасалған әлеуметтік серіктестік меморандум аясында 200 миллион теңге бөліп, стадионды күрделі жөндеуден өткізген. Футбол алаңына жасанды көгал төселіп, дыбыс жүйесімен және LED экранмен жабдықталған. Экранда Дөңтау кен байыту комбинатының жетістіктері баяндалды. Комбинат 80 жылда 208 миллион тоннадан астам хром рудасын өндірген. Бұл жер экваторының ұзындығынан да көп. Облыс әкімі кәсіпорынның үздік қызметкерлерін ақшалай сертификаттармен және корпоративтік наградалармен марапаттады.
Ал ЕРЖ менеджерлер кенесінің түрағасы Александр Машкевич емекте озат жұмышларға автокөлік кілтін табыстап, 10-ші стадионнан темір тұлпар мініп кетті. Пожаканов Исмагул Джаркетович, проходчик шар 50-летия независимости Казахстана. Конечно, хуанышта. Что комбинатқа рахмет, біздің де труд оценил, бастықтарға, начальнику шахты ДНК, Ермаковқа, начальнику участкам. Что адам ембегін ценит еткенде рахмет. 80 лет. Это много или мало? Дөңтау кен байыту комбинатының еңбек ұжымы 80 жылда айтарлықтай жетістіктерге жетті. Қазір шахтаның мол қоры бар, екінші кезеңі салынып жатыр. Жаңа ғана өздеріңіз естідіңіздер, комбинат директоры Виктор Тиль хром өндірісін жылына 10 миллион тоннаға жеткіземіз деп уәде берді. Бұл дегеніңіз даму, өсу, өркендеу. Мен Дөңтау кен байыту комбинатының барлық қызметкерін 80 жылдық мерекемен құттықтаймын. Сіздердің жоғары кәсіпқойлықтарыңыз үшін алғыс айтамын. Бұл күні комбинат жұмысшылары балаларының асыл арманы орындалды. Олар эстрада жұлдызы Қайрат Нұртаспен бірге ән шырқады. Кеш ресейлік серебро добының концертіне ұласты. Бүгін неке сарайында сәбилердің туу туралы куәліктері салтанатпен табысталды. Астананың 20 жылдығына орай мерекеге 20 нәрестенің ата-анасы шақырылған. Оларды Шілдехана мен қала әкімі Ілияс Испанов құттықтады. Туу туралы куәліктермен қатар естелік сыйлықтарда үлестірілді. Айман Болатқызының репортажы. Әміржан Айгерім Орынбаевтардың шаңырақ көтергендеріне биыл 3-ші жыл. Байғайын ауданының тумасы Әміржанды болашақ жары қалағыз Айгеріммен ортақ достары тапстырған. Жас жұптардың тұңғыштары 2 жастағы Диана, ал маусымның 25-сінде 2-ші бөпелері Нұрбек дүние есігін ашты. Мынау 2-ші ұлым, неге шақырып атыр? Салтанатқа шақырып атыр, Астана күнімен. Ұлымыз үлкен ер азамат болып, еліміздің қызметін атқарып жүре берсін деймін. Қызымыз да сол. Екеумен шектелмей қоймаймыз, әлі жаспыз, әлі болады бұйырған деп ойлаймыз. Баламыз жақсы қылып тәрбиелейміз. Елімізде осындай қызмет азаматы болып, елімізде жүре берсін дейміз. Сол осы бақытты бала барлығына құттықтаймын барлығын. Бүгін неке сарайындағы салтанатқа шақырылған 20 жұптың арасында Әміржан мен Айгерім де бар. Бұл мерекелік жиынға шаһар басшысы Ілияс Испанов қатысты. Жиылған жұртты қала әкімі Шілдехана мен әрі елордамыздың мерейлі 20 жылдығымен құттықтады. Биыл Бердібек Машбекұлының бақытты бала жылы деп белгілеген болса, бақытты бала біздің болашағымыздың, мәңгілік еліміздің кепілі екенін бәріміз білеміз. Сіздердің көптен күтіп отырған 1-ші, 2-ші, 3-ші, 10-ші балаларға жете беріңіздер. Біздің тәуелсіздігіміздің бергі кепілі ретінде сіздердің балаларыңыз біздің қуанышымызға, сіздердің қуаныштарыңызға өсе берсін. Ата-аналарға сәбилерінің туу туралы куәліктермен қатар мерекелік естелік сыйлықтар тарту етілді. Осы жыл облысымызда бақытты бала жылы деп жарияланғаны белгілі. Сондықтан биыл дүние есігін ашқан әр шарананың ата-анасына қала әкімі атынан құттықтау сертификаттар табысталады. Жыл басынан бері қалалық ахат бөлімі 200-дей бөбекті сыйлықпен қамтыған. Азаматтық әл актілерін тіркеу бөлімі биылдыққа 6471 жаңа туған сәбиді тіркеді. Былтырмен салыстырғанда қалада бала туу көрсеткіші 4%-ға артқан. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Достық лагерінің 3-ші маусым ашылды. Демалыс орны бүгін 240 баланы қабылдады. Қала әкімі Ілияс Испанов ата-анасыз қалған 5 балаға ақша сертификатын табыстап, оқу құралдарын сыйлады. Тілші толықтырады. Біз сыламыз балдаймыз! Достық лагерінің 3-ші маусымына 240 оқушы қабылданды. 7 мен 14 жас аралығындағы оқушылардың қатарында түрлі әлеуметтік жеңілдік санатындағы балалар бар. Демалыс орнының салтанатты ашылуына шаһар басшысы Ілияс Испанов қатысты. Достық лагерін аралап көріп, кейін оқушылармен кездесті.
Қалакма Астананың 20 жылдығына орай 5 жетім балаға 50 мың теңгенің сертификатын табыстады. Аз қамтылған отбасылардан шыққан 20 балаға оқу құралдарын сыйға берді. Лагерге өзге өңірлерден де демалушылар келген. Маған көңіл көтеру, тамақтандыруы, сауық кештерін еді. Өзім барғым келді осы лагерге. Жіберді әже атам. Достық жазғы лагерінің жанында батыр шатырлы лагер ашылған. Оқушылар мұнда туристік өмірдің дағдыларын меңгеріп, картамен жұмыс істеуді үйренеді. Балалар бірнеше топқа бөлінген, әр топтың өз тәлімгері бар. Қалалық білім бөлімі мамандарының сөзінше жазғы лагерге бір жылда мыңнан астам баланы қамту жоспарланған. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ақтөбелік ақхалаттылар бүгін Батыс Екі ауданындағы денсаулық саябағында ерекше акция өткізді. 500 дәрігер бір мезетте 4000-нан астам адамның қан қысымын өлшеді. Біз бүгін денсаулық саябағында елордасы Астананың 20 жылдығы қарсаңында рекорд Гиннес кітабына ену мақсатында арнайы акция ұйымдастырып жатырмыз. Бұл акция барысында біздің облысымыздың 4000-нан астам адамының артериялық қан қысымы анықталатын болады. Осыған дейін 2016 жылы Индия елінде осы рекорд Гиннес рекордына енген бұл 3600 адамның артериялық қанын анықтаған. Біз енді осы жетістіктен асып түсу мақсатында осындай іс-шараны ұйымдастырып жатырмыз. Бүгін біздің 530 медицина қызметкерлері бір сағаттың ішінде 4000-нан астам адамның артериялық қан қысымын анықтайтын болады. Артериялық қан қысымы бұл бір өте оның нақты көрсеткіші, оны бақылау өте бір маңызды мәселе болып саналады. Оны былай қарағанда тілсіз өлтіруші деп анықтайды былай қарағанда. Адам көп көңіл бөлмейді, артериялық қан қысымы оның көтеріліп жүргенін де білмейтін адамдар бар. Кенеттен асқыну болған кезде ғана біздер осы адамда артериялық гипертензияның бар екенін анықтап атамыз. Өкінішке орай ол кезде кеш. Сондықтан мынаны ұйымдастырып жатқан акцияның бір мақсаты халықтың артериялық қан қысымын уақытылы анықтап отырудың, оны нормада ұстап отырудың маңыздылығына назар аудару. Бүгін 11 арбадағы мүгедек ТМД елдеріндегі арнайы сауықтыру орталықтарына жолдамалды. Дені Қырымға барады. Құны 500 мың теңге болатын сертификаттар салтанатты түрде табысталды. Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылған шара қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау қоры қоғамдық бірлестігінде өтті. Бүгін 11 мүмкіндігі шектеулі жан шетелге емделу үшін арнайы сертификатқа ие болды. Құны 500 мың теңгелік жолдама арнайы сауықтыру орталықтарына берілді. Арбадағы мүгедектердің 10-ына демеушілер көмектескен. Ал бірінші топтағы мүгедек Ұлан Сырғабаевтың емделуіне қаржыны қалалық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау қоры қоғамдық бірлестігі бөлді. 43 жастағы ақтөбелік 10 жыл бұрын көлік апатына ұшырап омыртқасын зақымдаған. Содан бері жүруден қалған, арбадан тұрып кететініне 100% сенімді. Тек нәтижелі ем қажет. Нені спорт жақсы көрем, шұғылданам, әлде де нем бар, арманым бар, аяма тұрып кетеді деген ойым бар. Енді бірталай уақыт өтті, 10 жылдай. Өзімше ойлайм, тұрам ғой енді аяғыма, кезінде жүрген адам ем болған жақсы деп сол немен ұсыныспен сөйлеп едім. Қазір енді өзім енді бірінші топтағы мүгедекпін. Қазір енді мен неге жіберейін жатыр, емге жіберейін жатыр, соған рахмет. Арбаға таңылған жандарды емдеуге арналған сауықтыру орталықтары елде жоқ. Қазақстандықтар ТМД елдеріне баруға мәжбүр. 2001 жылдан бері мүмкіндігі шектеулі 141 ақтөбелік шетелдерде емделіп оңалтудан өткен. Нәтижесі жақсы. Бүгін жолдама алғандар Қырымға барып емделеді. Ол арнайы емнің нәтижелілігі, яғни емді алу барысында оның осы нерв жүйесі зақымдалған, тірек мүшесі зақымдалған арналған арнайы емнің болуы ол өте үлкен ғылыми тұрғыдан дәлелденген шара болу керек. Яғни біздің елімізде өкінішке орай жалпы ауруды емдеуге байланысты емдеу орындары барда тірек мүшесі зақымдалған, жүйке тамырларына, жүйке мына арқа жылына зақым келген азаматтарды емдейтін арнайы орын жоқ әзірге орай. Қоғамдық бірлестік көтеретін мәселе көп. Тағы бір ғимаратқа кедергісіз кіріп шығу. Ақтөбеде пандус мәселесі әлі түбегейлі шешілмей жатыр. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.
Астана отанымыздың жүрегі тақырыбында мүмкіндігі шектеулі балалар арасында өткен сурет, шығарма қолөнер байқауы бүгін қорытындыланды. Елорданың 20 жылдығына орай байқауды кәсіпкерлердің құқығын қорғау қауымдастығы, заңды тұлғалар бірлестігі, бастауыш партия ұйымы мен қамқоршылық забота қайырымдылық қоры бірлесе өткізген болатын. Ең үздік сурет, ең үздік шығарма және ең үздік қолөнер бұйымының авторларына демеушілерден сыйлықтар үлестірілді. Айман Болатқызы әңгімелейді. Кәсіпкерлердің құқын қорғау қауымдастығы, заңды тұлғалар бірлестігі, бастауыш партия ұйымы мен қамқоршылық забота қайырымдылық қоры көп жылдардан бері жайсаң мектеп интернаты тәрбиеленушілері, сал ауруына шалдыққан азаматтар қоғам мүшелеріне қамқорлық жасап келеді. Демеуші кәсіпкерлер қанат астындағы мүмкіндігі шектеулі балаларды әр мереке сайын құттықтап тұрады. Бүгінде қаладағы бизнес орталықтардың бірінде Астананың 20 жылдығына орай балалар ата-аналарымен бірге мерекелік кешке жиналды. 8-ші класты оқиды, орыс класында 4-5-ке, 10 көзі көрмейді, сол көзі 35 көреді. Кератоконъюнктивит, қанда вирус, тек 18 еді. Осыны мыңда бір үлкен рахметімді айтам, осы заботаға қамқоршылық, осымен жаңа жәшіктерін қояды, жаршыда бір рет. Келіп көмек сұрағанда тәсім қайтармайды, потому что көп ақша кетеді кәпілдеріне, уколдарына, жаңа сол. Рахметімді айтам, алғысымды айтам. Қалдырмайды. Тамақпен де көмектеседі, осы шақырып, былай да көмектеседі, жаңа балаға дәрімен, несімен көмектеседі, жер-жерге. Әлия Бақтыбаеваның немересі Ислам 15 жаста, 2 жасынан бері оң көзі көрмей қалған, ал сол жақ көзі өте нашар көреді. 18 жасында Исламға операция жасалады. Әзірге әжесі немересінің көздерін жақпамай, дәрі-дәрмектермен емдеп жүр. Баланың математик болатын түрі бар, дейді Әлия апай. Сабаққа алғыр, түрлі қоғамдық шаралардан да қалмауға тырысады. Демеушілер ұйымдастырған байқауға да сурет салу номинациясы бойынша қатысқан. Бүгін байқау қорытындыланып, марапатталғандар арасында Ислам да бар. Байқау жеңімпаздарына 30 000 теңге сыйақы берілді. Екінші орынға 20 және үшінші жүлделі орынға 10 000 теңгеден үлестірілді. Барлығы 24 бала марапатталды. Бүгін сондай-ақ байқау қатысушыларына кәсіпкерлер қаладағы кафелердің бірінде мерекелік дастархан жайған, батут орталығында құмарлары қанғанша ойнады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Астананың 20 жылдығына орай бүгін облыстық сотта мерекелік шара өтті. Облыстық сот төрағасының міндетін атқарушы Қайырбек Елемесов жиналғандарды мерекемен құттықтап лебізін білдірді. Астана 20 жыл төсбелгісімен судьяларды марапаттады. Кейін облыс соттарымен тығыз қарым-қатынас орнатып, сот жүйесінің оң имиджін қалыптастыруға үлес қосқан өңірдегі бақ ел өкілдеріне алғыс хаттар тапсырылды. Арасында біздің арнамыздың жаңалықтар қызметінің журналистері Әсел Салиева мен Әсел Кенжалина да бар. Жиын соңы мерекелік концертке ұласты. Бүгінге осы назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше, сау саламатта болыңыздар.